Оқыс жағдай не болмаса, 12 мүшенің бірі сыр беріп қалса, бірден жедел жәрдемге қоңырау шалатынымыз рас. Дер кезінде жетпеген көмектің кесірінен адам өміріне араша түсе алмаған жағдайлар да жоқ емес. Денсаулық сақтау министрлігі осы жедел жәрдем қызметін жақсарту мақсатында жаңа жобаны қолға алды. Ол бойынша тұрғындардан қоңырау түскеннен кейін дәрігер науқастың үйіне 15 минутта жетеді. Қалайша? Әріптесім Әсем Изатқызы білді. Алло, саламатсыз ба? Жедел жәрдем ғой. Саламатсыз ба? Адресіңіз қандай? Жедел жәрдем қызметінің әдеттегі жұмыс күні осылай басталады. Диспетчерлер қоңырауды тіркеп, мына бөлмедегі мамандарға жібереді. Олар бұрынғыдай емес, енді лезде мынадай монитор арқылы 103 көлігінің қай жерде келе жатқанын анықтап, керекті мекенжайға жөнелтеді. Қараңыз, 30-шы бригада мен босады, қазір мен сізге айтайын. Мына қараңыз. 30-шы бригада 12-ші қалалық ауруханадан босады. Орталық қалалық аурухана міне осы жерден босады. Енді міне Сатпаевамен шығып мынау жерде клиникадан босап 36-30 деген бригадамыз Сатпаевамен келе жатыр. Станцияға қарай жібер. Жедел жәрдем қызметкерлерінің жаңа жүйесін бақыламаққа біз де шықтық. Расында да навигатор жүргізушіге жол сілтеп, қаладағы кептелісі көп көшелерді көрсетті. Шаһардың жоғары оқу орындарының біріне жаңа құрылғының арқасында небәрі 14 минутта жеттік. Осында дәрігер науқасқа алғашқы медициналық көмек көрсетіп, нөмірі 4-ші қалалық ауруханаға алып кетті. Жалпы қала бойынша халыққа қызмет ететін осындай 150 бригада бар. Әзірге оның тек 16-сы ғана навигатормен жабдықталған. Егер жаңа жоба өз жемісін берсе, жыл соңына дейін қаладағы барлық бригада осындай жүйемен жұмыс істемек. Жақында ғана осы мәселе бойынша Астана қаласында коллегия өтті, осы мәселелерді қарастырып, министрлік тарапынан бұл жобаға қолдау табылды. Министрліктің тарапынан осы бригадалар саны артуы да мүмкін. Оған үмітіміз зор. Шынымен де жедел қызмет көрсету станциясына тәулігіне 3000-нан аса қоңырау түсетінін ескерсек, 150 бригада аздық етеді. Егер осы мәселе өз шешімін тапса, мыңдаған науқастың өмірін арашалап қалуға болар еді. Әсем Изатқызы, Ерболат Қуаныш, Ұлттық арна.